Ноутбукта отыра беріп шаршап кеттім, сөндіріп қояйыншы. Былай көзінше жата бермей Ютуб хаустың, ей, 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 Ютуб хаустың құрылысын бітіру керек еді. Тік. Бірақтан олай болмайды ғой. Вай, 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 зомби, көмектесіңдер. Мына Майнкрафт қатып жатқаны сол ма, е? Қатпаушы еді ғой. Болды, зомби жоқ болды деп ойлаймын. Видеоны бастайын ба десем де, видеоны бастап жіберейін. Ей, бәріңізге сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Келбет, және де бүгін біздер, достар, Майнкрафт ойнауды ары қарай жалғастыратын боламыз. Және де бүгін біздер, достар, қазір мынау біреуді лақтырып тастаймыз. Достар, сосын біз YouTube хаустың құрылысын бастаған болатынбыз. Так, достар, YouTube хаустың құрылысы әзірше іші мынандай. Мен өз бөлмемді, по идее, жасап жатырмын. Іші мынандай, по идее, болады. Мына жақта светтер, мына жақта Xbox, қаншама Xbox бар бізде. Мына жақта өзіңіз де біліп тұрған шығарсыздар не екенін, кубик. Мына жерде менің этажым бар. Бұл қойып қойған несі. Достар, сосын YouTube хаусты бітірейін деп жатқан кезінде, бітіріп жатқан кезінде менен креативімді алып кетті, достар. Иә, сондықтан мен қазір YouTube хаусты сала алмаймын, креатив сатып. Мінекей, менің бөлмем әзірше осылай шығып жатыр. Мінекей, достар, мына жақта отырып алып, интернет те бар ғой бізде. Осындай, достар, енді. И сосын, достар, серфтің өзгеріс бар шығар, достар. Иә, достар, мен видеоға түсірдім, бірақ ол видеоны автомат өшіріп тастады, достар. Мен осы серфті орынсыз қылған болатынмын, достар. Және де осындай күзетші бар бізде енді, полиция. Мінекей, мына жаққа кіреміз, ол ештеңе жоқ. Бүйтсеңіз, бір сізге қағаз береді. Ну, нормально. Ал мынау енді орынсыздың сырты, ал мына жақтан орынсызға көтерілесіз. Мына жақта бір адам тұрады деген сияқты. Мына жақта да тағы бір адам тұрады деген сияқты. Олар мені сатып алды, достар, осыдан бөлмелерін. Үйлерін сатып алды осы орынсыз. Достар, сосын серф бізде орынсыз болып кетті деген жақта біз. Олар нәрселерін сақтайды. И айтқанымдай, достар, серф бізде орынсыз болып кетті. Мына тағы бір адам тұрады. Бұл жерде доктор сатып алды. Доктор қағазын сақтап қоя салайын, иә? Ана, ё-моё. Так. Урылмайды, достар. Қазір, достар, екеуі қағаз алайық та. Қағаз не үшін алдым, айтпақшы? Печке салына ма? Салынады екен, печке салып қояйық. Так, достар, сол, в общем. Так, достар, грядка, күнделікті өмір енді. Достар. Опа, опа. Осындай кешегі сияқтылар шіріген картошка шыға келсе, Майнкрафт удалить етіп тастаймын, достар. Крафтсманнан ғана видеолар көресіздер. Немесе крафтмен айналыспай ақ қоямын. Майнкрафт удалить етіп тастаймын. Нормально шіріген картошка шықпады. Опа. Опа. Достар, кеше мен бір рет көрші жоғалды деген видео түсірген болатын. И оны да автомат удалить етіп тастады, достар. Көрші оралды, мен көршіні қайтарып қойдым. Ой, достар, сол жаман соғыс болды ше. Қосылып кеткен жоқ пе? Так, бүйтіп салып қояйық. Бесеуін өткізіп қояйық. Жаққа бүйтіп отырып алайық десек, отырмайды ғой енді. Так, достар, сол енді. Ой, бойы не болып кетті? Майнкрафт қатып қалатын болды, достар. Сосын мен осы серфке обзор жасаймын бүгінгі видеода. Ал кеттік, достар. Мына жерде мынандай печкалармен балқытып алуға болады. Мына жақта кітаптар бар. Мына жақта доктор бар. Сол докторлар бар. Ал мына жақта осындай тағы доктордың досы бар. Мына жақтағы жедел бір жұмыстармен кетіп қалған кеше. Ол жедел, бай жедел, достар. Көріп тұрғандарыңыздай, ол жерде компьютер болды. Сол компьютер соңғы, достар. Электрлар нәрсе салады, достар. Керемет, өте керемет, достар. Орынсыз болып кеткен. Серік бізде орынсыз болып кеткен. Мына жақтан да қарауға болады ғой, достар. Төбесінен ғана емес. Олай хып болып кетіп жатыр ғой. Сол, достар. Так, достар. Сол енді, достар, YouTube хаусқа да обзор жасап кетейік, достар. Мына жағынан бүйтіп кіреміз. Осылай кіреміз. Мына жақта тарелкада тамақтар бар. Мына жақта торт, жұмыртқа деген сияқты шкафтар. Кухня бар, светтер бар. Мына жақта сурет. Әзірше біз осы жақта жатып жүрміз, достар, мінекей. Осы жақта жатып жүрміз біз. Жоқ бітті, достар. Немен дауыс шықты, естідіңіздер ма, естімей қалдыңыздар ма? Мына жақта пульт бар бізде. Телевизорды қосамыз да көре отырамыз мінекей. Ей, ауыспай қалды ғой. Сөндірші, мен еще қоспайын. Не? Не? Бүйтетін бар ғой үстіп. Мына жақта бізде кубик, мына жақта осындай. Достар, осыған қағаз сап тексеріп көру керек. Мына жақта сауынды бар. Дыбыс шықпайды ғой, достар, шықпайды ғой дыбыс. Торттың жартысын өзім жеп қойғанмын. Тағы да жеп алайық. Сақ қоя салайық. Сөйтіп барып көтерілеміз. Өз бөлмеме де обзор жасап кетеміз, достар. Бөлмем біткен жоқ енді. Кубик, осындайлар, шкаф. Мына жақта киімдерімді іліп қоямын. Мына жақта кәдімгідей шкаф, достар. Сөйтіп ашылмай қалатын бар да, нервқа тиіп бір. Немене дауыс бір? Өшіп қалды. Бүйтіп отырып алып арттағы камераны қосып қойып, бүйтіп мынаны тамыз қойып, мынаны да тамыз қойып отырамыз ғой, достар. Екі ноутбук бар, достар. Осындай мына лестница болады тағы да, мына бос. Миды шығып кетті, достар. Қазір тоқтап тұрыңыздар. Бұл үстімесе миды шығып кетті. Блин, достар. Көрші әдеттегідей. Достар, осы жерден видео аяқталады. Сіздер лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркелейік. Ал сіздермен бірге болған мен Келбет. Ал сау болыңыздар. Давай.